Биыл облыс бойынша 136200 оқушы жазғы тынығу лагерлерінде демалыспен қамтылмақ. Бұл туралы облыстық білім басқармасының басшысы журналистерге арналған баспасөз брифингінде мәлімдеді. Жазғы тынығу лагерінің жұмысы алдағы 1 маусымнан басталады. Бүгінде облыс бойынша 9 балалар лагері бар. Мұнан бөлек мектептер жанынан күндізгі демалыс лагерлері ашылатын болады. Тұрмысы төмен және көп балалы отбасылардан шыққан оқушылардың жазғы демалысына мұнай компаниялары демеушілік көрсетпек. Сондай-ақ кейбір лагерлерде жақын шаһарларға 3 күндік экскурсиялар ұйымдастырылып, балалар саяхатқа шықпақ. Жалпы өткен жылмен салыстырғанда биыл оқушылардың басым бөлігі жазғы тынығу лагерлерімен қамтылады деп жоспарланған. Биылғы жылы Арал ауданында Қамбаш лагерінде сыйымдылық көрсеткіші 140 орынға, сонымен қатар Қазалы ауданында Шағала лагерінде сыйымдылық көрсеткіші 125 балаға артып отыр. Арай Санрайз лагерінде ауысым саны көбейіп, былтырғы жылмен салыстырғанда 180 орынға артып, 1260 бала демалады деп жоспарланып отыр.